Әлемде көптеген әдемі және таң қаларлық жерлер мен қалалар бар. Олар өздерінің табиғатымен немесе биік зәулім ғимараттарымен көптің жүрегін жаулады. Бірақ таяқтың екі ұшы секілді бұл әдемі жерлерге қарама-қайшы, қорқынышты әрі жиіркенішті, өз көзіңмен көрмесең бұл әлемде бар екеніне сенгің келмейтін жерлер де бар. Достар, видео басталмас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып кетеміз. Найроби. Бұл Шығыс Африкада орналасқан ең ірі қалалардың бірі, әрі Кенияның астанасы. Халқының 60% жақын маңда орналасқан 200-ге жуық кедей аудандар мен ауылдарда өмір сүреді. Бұл дегеніміз шамамен 2,5 миллионға жуық адам. Ал осы аудандардың ішіндегі рекордтық дәрежеге жетіп тұрған Кибера Африкадағы ең үлкен кедей аудан және әлемдегі ең кедей аудандардың бірегейі болып есептеледі. Егер түк жақтан қарасаңыз, Кибера осындай. Былай қарасаң, анау айтқандай жаман емес, я? Бірақ жақынырақ тамашалайық. Көз алдыңызға елестетіңіз. 4x4 шаршы метр ғана бір бөлме. Қабырғасы саз балшықтан қаланған, төбесі қаңылтырмен жабылған, ал полы бетон. Елестеттіңіз бе? Енді оған 8 африкалық тұрғынды қосыңыз. Бұл Киберадағы ең мықты әрі қымбат лашықтардың бірі. Бұндай тұрғын үйді жалдап тұру айына 700 шиллинг, яғни біздің теңгеге шаққанда айына 2,5 мың теңге. Егер бұндай үйге бас сұғатын болсаң, әмияныңнан ғана емес, өміріңнен де айырылып қалуың мүмкін. Ал енді Киберадағы өмір жайлы айтайық. Кибераның тек 20% тұрғыны ғана өз үйлеріне электр жарығын кіргізген, ал радио, телевизор бірең-сараң ғана үйде бар. Үкімет Кибераның қалған 80%-ын электр жарығымен қамтамасыз етуді жоспарлап отыр. Бірақ электр жарығын қосып беру 900 шиллинг, теңгемен есептегенде 3400 теңге. Ал бұндай сомманы ол жақта ешкімнің қалтасы көтере бермейді. Енді Киберадағы ауыз су мен канализацияға келейік. Осы күнге дейін Киберада ауыз су ешқашан болған емес. Сондықтан жергілікті тұрғындар суды Найроби бөгетінен тасып ішті. Бұл жердің суы өте лас. Тіпті адамдар ол жерге суға түсіп, киімдерін жуады. Ал жақында 2 су құбыры жүргізілді, бірақ халық ол жерден суды тегін ала алмайды. 20 литр су үшін 3 шиллинг төлеу керек. Ал канализацияға келсек, ондай нәрсе мүлде жоқ. Жоқ болғанда негізі бар, бірақ сен білетіндей емес. Канализация дегеніміз ол жақта кәдімгі шұңқырлар, ал олар әрдайым қоқысқа толып тұрады. Ал одан шыққан иіс бұл жерден тезірек кетіп қалуға итермелейді. Егер Киберада жүргенде аяғыңызға желмен пакет ұшып келсе, немесе байқамай аяғыңызға жабысып қалса, бұны ешқашан қолмен ұстамаңыз. Бұл дегеніміз Кибераның тұрғындары ойлап тапқан ұшатын әжетханалар. Адамдар жай ғана пакетке дәрет алып, оны терезеден лақтыра салады. Ал иістің деңгейін сөзбен жеткізу мүмкін емес. Ал бұндай ұшатын әжетханалар Кибераның көшелерінде толып жатыр. Киберадағы темір жолдың екі жағын тұрғындар базар қылып алған. Ол жерде барлығы сатылады. Тамақ, киім, аяқ киім, электроника және тамақ жасау үшін ең маңызды зат көмір. Айта берсек, Киберада қиындық өте көп. Біріккен ұлттар ұйымының шығарған статистикасы бойынша Кибераның әрбір екінші тұрғынын тонап кеткен. Демек, әрбір бірінші тұрғын осы қылмысқа барды деген сөз. Киберада миллиондаған адам ВИЧ инфекциясын жұқтырған. Жұмыссыздық, нашақорлық, арзан есірткілер, жезөкшелік бұл Кибераның әрбір тұрғынына қатысты нәрсе. Бірақ ең қорқыныштысы бұл адамдар. Олар $1-2 үшін кез келгенін тонап немесе өлтіре салуы мүмкін. Мен сенімдімін, егер Кибераның барлық тұрғынын бір күнде Парижге көшірсек, санаулы күнде Парижді Кибераға айналдырып жібереді. Кедей аудандардан адамдарды алып тастау мүмкін, бірақ адамнан кедейлікті алу өте қиын. Сіздермен болған Қара Саунд арнасы, қош сау болыңыздар.